Ака маңдай термин тапкан эпакаларын үч айдан бери ала алмай жүргөн куткаруучулар нааразылыкка чыкты. Сөздөрүнчө, расмий кызмет ететин 500 адамдын баарлыгына да айлык түшпөгөн. Жалакы турма кызметтик кийимге де жармай жүрмүз дейт. Осыган дейин шендилердин кургак убедесине сенип келген куткаруучулардын назын алматылык әріптесин Перизат Күмекбай кызы тыңдап келди. Әр шақыртулары қауіп пен қатерге толы құтқарушылардың талаптары бірнеше. Ең алдымен өз еңбегімізбен тапқан жалақымызды уақытылы берсе дейді. Себебі бұл жылды қоя тұрып өткен жылдыңда айлығын ала алмай жүр екен. Башылыққа бірнеше рет айтқанымен құрғақ уәдеге тойып болдық дейді олар. Бәрімізді кредит бар, бәрі пенсиясы өсіп жатыр, звондап жатыр. Не дейміз енді, ештеңке дей алмаймыз енді. Банк түсінбейді. Бала шағаларымыз бар, мысалға, қарызға кіріп кеттік. Береміз дейді, оны береді, оның бәрі қарызбен кетеді, сөйтіп кетеді, дымыға алмайды өзімізге. Сол жалақымызды сұрап, не қылып жатсақ, және барып сұрап жатсақ, нақты бір жауап жоқ, әне міне уже шегінен шығып кетті бәрі. Қандай жағдайға болмасын қасқайып қарсы тұратын, өзгенің өмірі үшін өзінің қара басын ойламайтын алматылық құтқарушылар бүгінде тәуір киімге жарамадық дейді. Айтуларынша жаздық арнайы киімдер бір рет, ал қыстық киім екі рет берілу керек. Алайда оны да көрген жоқ мұндағылар. Ең сорақысы жалақы алмай жүріп, арзан бағада киілген күртелерді өз қаражаттарына сатып алған кездер де болған. Осы салада істеп жатқан біраз жыл болды. Осы жылдың іштерінде байқағаным, техникалық жағдай нашар. Жаңағы алдында да сұхбат беріп жатқанда біздің айтып жатқан сөздерімізді керісінше аударып өзімізге қарсы шығарып жатыр. Мысалы, бәленбай адам киім жағынан, техникалық жағынан, құтқару қызметінің несі инструмент дегендей, құрал саймандары бәрі орында көп, бәріне жеткілікті деп айтылады, бірақ оның бәрі өтірік. Жауаптылардың болса өз айтарлары бар, бірақ мұны камераға айтудан бас тартты. Жазбаша түрде ғана жауап берді. Сөздеріне сенсек, жақын арада барлық жұмысшының жалақы мәселесін шешіп береміз деп отыр. Ал киім кешекпен ешқандай проблема жоқ деп жылы жапты. Қазіргі уақытта орындалған жұмыстар актісі рәсімделді. Жақын арада жалақы Алматы қаласының құтқару қызметі қызметкерлерінің шоттарына түседі. Сондай ақ барлық қызметкерлер өз жұмысының ерекшелігі бойынша барлық қажетті құралдармен және арнайы нысанды киіммен жабдықталған. Құрғақ уәдеден шаршаған құтқарушылар жағдай жуық арада шешілмесе тиісті орындарға шағым түсіруге бекініп отыр. Перизат Көмекбайқызы, Нұрбол Сазабеков, Атамекен бизнес телеарнасы, Алматы.